Қайырлы кеш. Ел жаппай індетпен алысып, бюджеттің басым бөлігін ковидпен күреске жұмсап жатқанда, елдің әлеуметтік ахуалы күрт түсіп кеткен жоқ па? Олай дейтініміз, бір аптада 16 теңгеге қымбаттап кеткен бензинмен біресе көтеріліп қайта түскен күн бағасы майысында азық-түлік бағасы да құбылып тұр. Егер Еуразиялық одаққа ілесеміз деп, бензин бағасы экономистер айтқандай тағы шарықтаса, қымбатшылықты тоқтату мүмкін болмасы анық. Онсыз да індет еңсесін түсіріп, шектеу шараларының салдарынан басым бөлігі жұмыссыз қалған ел баламыз аш қалды деп азық-түлік сұрап көптеген ұйымдардың есігін қағып жүр. Көшедегі көлік кептелісінің ішіне кіріп, өз өмірінде, баласының өмірінде қауіп кетігіп, қайыр тілеп жүрген жандардың қатары да көбейген. Онлайн сабақ деп үйде отыру тиіс бала да қайыр тілеп көшеде жүр. Нәпақасын күнделікті тауып үйренген қаншама базар жұмысшылары да үйге қамалып қалды. Ендеше әлемдегі мұнай ғабай 15 елдің қатарына кіретін, дүниежүзілік мұнай қорының 3%-ына ие Қазақстан кедейлік межесінің қай деңгейінде тұр. Ресми статистика елдегі ахуалдың айқын көрінісін көрсетіп тұр ма? Бүгін сөздің шыны керек, осы сауалдарға жауап іздейді, алдымен аңдатпа. Қазақстан кедейлік межесінің қай деңгейінде тұр? Сонда айына бір 150-200 адам ашпын деп келетті. Бейбіт күнде баласы аш күйік ашқан қазақ неге көше кезіп қайыр тілеп кетті? Жұмыссыз, ақшасыз енді топ кіріс кірмес енді кедей адамға жатқызғанда мен енді ненің қатарына жатқызам? Баспанасызбын, үйсізбін. Кедейлік бір, карантин екі қысқан елдің жайы қашан түзеледі? Үйге тамақ жоқ. Ана қалған картошкамен тамақ жасап жейсіз бе сонда? Осымен тамақ жасап жеймін. Мына кадрларда Алматы іргесіндегі Алтын Орда базарының тұсындағы кептеліс кезі. Жұмысынан үйіне асыққан қаншама жүргізушінің жүйкесін құртатын осы кептеліс кейбір адамдардың нәпақасын тауып, жұмыс істеуіне мүмкіндік береді екен. Кешкі 18:30 бен 21:00 аралығында бұл жерге қайыр тілейтін бірнеше азамат жұмысына шығады. Әрине, жұмысына деп айтуда артық шығар, бірақ олардың жұмыс уақыты дәл осы кептелістің басталуы мен аяқталуына тәуелді. Өздері солай дейді, бірақ көп көліктің арасында тыйым салынған ыдысын көтеріп, кейбірі балдағына сүйеніп, өмірін қауіп кеткендер басқа амалдың жоқтығынан қайыр тілеп жүрміз деді. Бір қарт ер кісі базардан кесілген картоп пен сәбізді жинап алып, жол жиегіне қойып қойған. Кептеліс уақытындағы жұмыс аяқталғанда сол пакеттерін жинап алып, үйіне қайтады. Қалдық картопты үйге апарып, қайнатып, тамақ жасап жеймін деді. Көше кезгендерден өзге елдің күйіне шік. Мәселен, Алматыдағы барақ үйлердің бірінде тұратын апай пирожки сатып күн көріп келген. Карантин басталғалы саудасы саябырсып, оның үстіне науқас қызы бар. Алтын Орда базарындағы кептелісте нәпақасын тауып, көлік терезесін қағып, қол жайып жүргендердің қатарында балдақты әйел де, қарт та, бала шаға да жүр. Онлайн сабақта жүр деген баланың көшеде жүргенін ата-анасы білмейтін де шығар деп сөйлескіміз келгенде қаша жөнелді. Көп көліктің арасында қуып жүрмек түгілі ары-бері қозғалу қауіпті. Баласын жететеген келіншекпен аз кем сөйлестік. Мені жұмысқа алмаса қайтемін, жасым 40-та. Бұрын жұмыс істегенмін, қазір ешкім жұмысқа алмайды. Көлік апатына түскелі мүгедек болып қалдым. Мына жер қауіпті болса да басқа амалымыз жоқ. Тапқаным қызым екеуміздің тамағымыздан да артылмайды, дәріме жетпей қалады. Оның үстіне карантин басталғалы кептелістегі көліктің терезесін қағатындар қатары көбейген дейді. Бұл кісіде амалы жоқтан көшеге шығып, артынша тұрып жатқан пәтерімнен шығарып жібереді деп сұхбатын көрсетпеуімізді өтінді. Ал есімін айтқысы келмеген бұл кісі кептелісті көшеге анда-санда шығамын дейді. Мен тері боламын, кесірдің атып. Аман өзіңіз теріп мұға әкеп қойғансыз ба? Өзім әкеп қойдым, өзім кесіп. Үйге тамақ жоқ. Ана қалған картошкамен тамақ жасап жейсіз ба сонда? Осымен тамақ жасап жеймін. Пенсия алмайсыз ба? Алмаймын. Бұл кісіде пенсия алмай, дұрысы рәсімдей алмай жүр. Барақ үйлердің бір бөлмесін қыз екеуі паналап жүргеніне көп болғанымен қалада тіркеуі жоқ. Салдарынан зейнетақымды рәсімдей алмай, науқас қызымның құжатын да жасата алмай жүрмін дейді. Карантин басталғалы тамағымызға тауып жүрген нәпақамыздан да айырылдық деп отыр. Жұмыссыз, ақшасыз енді топ кіріс кірмес енді кедей адамға жатқызбағанда мен енді ненің қатарына жатқызамын? Баспанасызбын, үйсізбін, паспортсызбын, паспортымызды бермей жатыр. Жүйкесі сыр берген қызы өз құжатын жыртып тастаған. Тіркеусіз оны да қалпына келтіре алмай, не тұрып жатқан үйінің құжатын жасата алмай, не үй кезегі жылжымай қиналған қос мұңлық әкімнің қабылдауына да кіре алмадық дейді. Атаулы әлеуметтік көмек те ала алмайды екен. Ал Алатау ауданының әкімдігіне ресми сауал жолдадық. Әзірге жауап жоқ.
Қарағандылық әдемі Туяқованың да өмірі есімінде әдемі емес. Тым сұрықсыз тұрмыс кешіп жатырмын дейді өзі. Үш балалы жалғыз бастағына жақында ғана еден жуатын жұмысынан шығып кеткен. Күйін жөндеймін деп жүріп, елден қарыз алып, ол қарызын жабамын деп банктен несие алған. Енді қарызға белшесінен батып, жұмысынан да шығып қалып, 17 000 теңге алиментке күн көріп отырғанын айтады. Егер сол уақытта сервис болды. Сон балалар бірінен бірі банктен түсірді. Содан больничныйдан больничныйға одан өзім ауырдым. Былтыр қаншама қазақстандықтың 300 мың теңгеге дейінгі несиесі кешірілгенімен елімізде 7 миллион 500 мың адамның несиесі бары белгілі болған. Сол тұста бірінші несие бюросы мүлде несие алмаған 1 миллион 700 мың адамның барын айтты. Ендігі бұл кісілердің де несие тарихы толтырылған болар, өйткені пандемия кезінде ел несиені тегін таратылған ақшасынды қабылдады, себебі жұмыссыздық белең алды. Ал атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны биыл азайтылды дегеннің өзінде наурыздағы есеппен 2 миллион 87 400 адамға тағайындалыпты. Естеріңізге қайта салсам, о баста бұл көмекті тағайындаудың басты мақсаты кірісі жоқ, тұрмысы төмен отбасыларға беру болатын. Ал қазір бұл төлемді айлық қылып алғандар көп, себебі жұмыс жоқ. Мына санда мені шоштып отыр. Алматының бір ғана ауданындағы бақытты отбасы ұйымына айына 150-200 отбасы ашпыз деп келеді екен. Ал Алматыда осындай 8 аудан бар. Серік Өміртай кәсіпкер. Құрылыс заттарының саудасымен айналысатын кәсібі карантин басталғалы онлайн саудаға көшкен. Салдарынан жұмысшыларының үштен бірін қысқартып, 65 адамның тек 25-і жұмыс деп қалғаны жұмыссыз қалды дейді. Әкелі балалы адам менде ғана жұмыс істейді. Күніне 5000 теңгеден табыс таптым де 10000 теңге бір апта жауып сағанда 35000 теңгесін айырылады. Мысалы, ол 35000 теңгемен ол квартирасын төлей алатын еді. Мысалы, сонда жағдайда ол кісілер жұмыссыз қалады да үйінде отырып, сонда жағынан кішкене жеке адамдардың әлеуметтік жағдайына өте қиын соғып жатқан жағдайлар бар. Экономист Мақсат Серәлі Алматыда жалпы саны 150 мыңға жуық кәсіпкер болса, оның 50 мыңға жуығы жұмыс істеп тұр. Әрқайсысы орта есеппен 650 мыңға жуық адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырған ескерсек, қаншама адамның жұмыссыз қалғанын есептеу қиын емес дейді. Оның үстіне бензин бағасы бұдан кейін де көтеріле берсе, республика бойынша көп тауардың көтерілуіне алып келетінін айтып, мемлекет алдын ала қимылдауы керек еді дейді. Және вируспен өмір сүруге бейімделу тетіктерін қарастырғаны жөн деп отыр. Вакцинамен көп жұмыс жасауымыз керек та, біз локдаунмен емес. Наоборот, халықтың санын максималды вакцинациялау жасау керек та, а бизнесті босату керек. Тура сол өзіңіз белгілі, қазіргі күні ауыл шаруашылығына қажетті техника жұмыс жасау үшін оларға жанармай керек, мынау дизельный жанармай, иә. Оның өзі қазіргі таңда жыл сайын қымбаттайды. А неге соны мысалы мұнай өндіруші зауыттар алдын ала ескермес? Алатау ауданында орналасқан бақытты отбасы орталығына келушілер күн санап артпаса кеміген емес. Бірі жұмыс сұрап, енді бірі кеңес сұрап келіп жатқаны. Соңғы уақыттары тамақ сұрап келетіндер көбейген. Бір айда жаңағы 24 күн рабочий күн болса, өзіңіз ойлаңыз, өлгенде бір 5-6 адам келеді ғой. Сонда айына бір 150-200 адам ашпын деп келеді. Ойлаңызшы. Ал енді қазір баяғыда біз жұмыс бар кезде айтатынбыз, айналайын-ау, қалай соғыс емес, ештеңке емес, қалай сен жұмыссыз отырсың? Әлгінде кептелісін көрсеткен Алтын Орда базары ашық тұрған кезде сол базарға қарсы бетте орналасқан. Бірақ Наурызбай ауданына қарайтын барлық базары жабық тұрды. Ковидтің базарларды қалай аралайтынын қайдан, бірақ Алматы базарларындағы саудагерлер облысқа өре көшкенін көбіміз біле бермейтін шығармыз. Бірақ талап бәріне ортақ болуы керек еді дейді кәсіпкерлер. Тағы бір жайт, қазір күнбағыс майының көтерме бағасы 3200-3300 теңге аралығында тұр. Саудагерлер арасында 3600-ге көтерілді. Дегелі қолдан жасалған тапшылық сезіліп жатқан айтады. Әрине, саудагерлер бензин бағасына қарайлап отыр. Қарақұмық бағасы 150 теңгеге дейін, қант бағасы 45 теңгеге көтерілген. Жанармай бағасы көтерілсе, көп дүние қымбаттайтыны анық. Бірақ індетті бір қымбатшылық екі қысып жатса да, статистикамыз кедейлік көрсеткішін аса көтермейді. Өткен жылы 1 миллион 69 мың адамның тұрмысы төмен деп есептеліп, кедейлік көрсеткіші 4.16%-ды құрап, 2019 жылмен салыстырғанда 8-ге артқаны белгілі болған. О баста атаулы әлеуметтік көмек күнкөріс минимумынан 70% төмен кірісі бар адамдарға тағайындалған. Күнкөріс минимумы 42500 теңге. Енді одан 70% төмен кірісі бар адам кедеймегенде кім? Бірақ осы жылдың ақпан айындағы мәліметпен елдегі орташа айлық жалақы 223213 теңгені құрап отыр.
Орташа айлығымыз осылай болса, ел неге көше кезіп, қайыр тілеп, ай сайын қаншама отбасы ашпыз деп, ұйымдарды жағалап жүр. Балдаққа сүйінгені, қайыр тілеп, қарттарымыз базардан қалған қалдық картоптер пісіріп жеп, күн көріп жүр. Егер орташа айлығымыз 223 000 теңге болса. Бүгінгі айтпағым осы, аман болыңыздар.